Өткен жылы Талдықорған Үшарал газ құбырының құрылысы толық аяқталып, 134 мың тұрғыны бар Ақсу, Сарқан, Алакөл аудандарының 84 елді мекені көгілдір отынға қол жеткізді. Инфрақұрылымдық жоба мемлекет басшысының тапсырмасына сай жүзеге асты. Газ магистралінің ұзындығы 302 шақырымнан асады. Қапал, Жансүгіров, Сарқан, Қойлық, Қабанбай, Үшарал елді мекендерінде 6 газ тарату станциясы орналасқан. Құрылыс жұмыстары межеленген мерзімнен 1,5 жылға ерте аяқталып, ауыл тұрғындарын қуантты. Біздің аудан ең алыс аудан. Сонда біздің ауданымызға қашан осы көгілдір от келеді, әрбір үйде жылу болады деп халық үміттеніп жүрді. Бүгін осы қуанышқа бәріміз халық риза болып отыр. 2025 жылы аймақта тағы 126 елді мекен көгілдір отынмен қамтылды. Нәтижесінде Сарқан, Ақсу, Алакөл аудандарын қосалғанда, Жетісу облысы бойынша газбен қамту деңгейі 91% болды. Енді келер жылға дейін өңірдегі 200-ден астам елді мекенге өркениет игілігін жеткізу жоспарланған. Бұл үлкен өте ірі жоба. Бұл 84 елді мекенге келер жылдан бастап біз газ құбырын кіргізсін, 133 мың халық табиғи газға қол жеткізуге қосылған мүмкіншілік болады.